атырауда қайырлы күн қымбатты көрермен қадірлі тыңдарман сіздермен бірге эфирде жүз екі телерадио бағдарламасы және мен райхан телманқызы баршаңызға жақсы күн тілейміз ә, сіздерді жетінші мамыр отан қорғаушылар күнімен тоғызыншы мамыр мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар бүгін бізде студиямызда қонақта атырау облыстық полиция департаментінің жауапты қызметкері заңгер қазақстан республикасы ішкі істер министрлігінің құрметті ардагері атырау облыстық ауған соғысы ардагерлер одағы төрағасының орынбасары толыбай шәкірұлы шәкіров қош келдіңіз аға студиямызға мерекеңіз құтты болсын Әхмет. ең алдымен сізді Өхмет. отан қорғаушылар мерекесімен ыыы сондай ақ тоғызыншы мамыр мерекесімен және биыл ауған соғысы аяқталғанына 35 жыл толып отыр қателеспесем ө, осы атаулы күндермен сізді құттықтаймын жалпы ө, бізде жетінші мамыр отан қорғаушылар күні дегенмен кеңес әскерінің қатарында болған ағаларымыз ө, азаматтар әлі де жиырма үшінші ақпанды кейде атап өтіп жатады сіз өзіңіз жалпы 23 үшінші ақпанды тойлайсыз ба қай күнді мереке деп есептейсіз рахмет иә құттықтапатсыз енді ол мен бізге негізі сол кеңес әскерінің құрамында әскерде қызмет еттік қой енді сондықтан бізге ол бірнеше жыл ол көп жылдары біз тәуелсіздік алғанға дейін ол сол жиырма үшінші біз үшін мерекеледік себебі ол үлкен бір кеңес әскерінің үлкен мерекесі болатын иә енді қазір тәуелсіздік алғаннан кейін біздің өзгерді ғой енді бірақ сонда да жанымызда жаңағы сол қалады бізге ыстық болып қалады сол бұрынғы неміз енді оғанб өткенге оралмаймыз ғой енді бірақ сонда да бізге ол бізге ыстық енді ол жаңа біз өзіңіз айтып отырсыз өз ғой енді кеңес әскерінде біз енді қай жылдары болдыңыз әскерде қай жақта болдыңыз мен біздер енді мынау исатай ауданының нарын дейтін нарын құмы бар мынау осы нарын құмында атақты адамдар мынау азитолла исқалиев рысбай ғабдиев мынау кешегі нариман үлкенбаев парион ғарсынов апамыз кешегі тіпті кім анау кім еді ақын нұралы әжіғалиев ағамыз барлығы да осы нарын нарын құмынан шыққан бізде сол нарын құмында туып өскен баламыз жаңағы табыл досымовтың өлеңі бар ғой тау баласы тауға қарап өседі қыр баласы қол созады аспанға деп сол қырда қол созып аспанға қол созып түскен сол мектепте сол мен мектеп жастарымда кіетіп өлеңдерімді алғаш жаза бастадым аудандық газетке шыға бастады сол жетпіс сегізінші мектеп бітірдім мен жетпіс сегізінші мектеп бітіргенде мен аудандық нарын газеті шақырды жұмысқа мхм газетке келіңіз деп бірақ мен басқа басқа жұмыспен кетіп кеттім содан әскерге кеттік әскерден жаңағы жетпіс тоғызыншы жылы әскерге аттанғанда мына венгрия дейтін республикасы венгрия республикасына барып mm түстік -hmm. енді еуропа ғой венгрия иә mm -hmm. ал ол кезде біз анау атырауда өтіп білмейміз ауылдың баласымыз қаланы білмейміз о ол кезде гурип гуриптің қалай қай жерде не бар екенін білмейміз қаланы өзіміздің қаламызды білмейтін адам еуропаданбірақ т бір ақ шықты әскерден ал европа ана жақта жайнап тұр ол кезде м иә сол соломан соғысына қалай сол кезде жер, сол жерде алты ай әскерде алты ай әскерде дайындықтан өттік алғашқы не ант қабылдадық алты so, ай so, өткеннен кейін сол so, желтоқсанда жетпіс тоғызыншы желтоқсанда дабылмен көтерді де бізді тревогамен көтерді де сол so, заттарымызды жинап апыл ғұпыл сол so, мешегімізді бізге айтты елге барасыңдар союзға барасыңдарм ал союз деген ол, ол арманымыз себебі анау венгрияға түстіңіз бе ү ү. венгрияда екі жыл бойына сіз ол жерден ешқандай ыы ақша алмайсыз европа ғой енді келмейді ол жерге бізге айтты ескертті екі жылды ұмытыңдар үйді ұмытыңдар uh -huh. деді екі жылда барасыңдар отпуск дейтін жоқ дегендей сол қуанып жүргенімізде қу... аяқ астынан арманымыз орындалып елге кететін болдық қуанбаймыз ба uh -huh. қуанып самолетке отырғызып алып бәрімізді ұшырып алып алып кетті содан орал қаласына бір қонды айтты самолет орал қаласына қонып жатқанда қуандық орал орал дейтін жақсы жер ғой осы жерге болатын болдық қой үйдің іргесі іргесі деп ол олай емес ол заправка жасау не самолет заправкаса қонған екен венгриядан ұшып содан қайтадан душанбеге түсті енді ойлаы душанбе нд керемет жер самолеттен түссек желтоқсанда анау аэропорттың басыкөкк желтоқсанда қуанып сон осы жерде болатын болдық қой деп жоқ одан тағы алып кетті сөйтіп жүргенде осы жаңағы термез қаласын айтты термез қаласында дайындықтан өтесіңдер де ауғанстанға барасыңдар ал өздерің отандарың ата анаң қалай тәрбиелегенін көрсететін сәт туды сіздер үшін қиын сәт туды енді былай айтқанда mm -hmm. деп бізге енді шегінетін жер жоқ ауған соғыс ардагерлерінің көбі осы соғысқа бара жатқанымызды білген жоқпыз деп айтады екен сіздер де білген жоқсыздар сон білген жоқ қабара бізге елг дейді елге қызмет істеге дейді біздер қашан әне, білдіңіз соғысқа баратынымызды сол, сол ана термез қаласына келіп түскенде поеызбен сол жерге дайындағанда таудың ішінде палатка құрды сосын mm айтты -hmm. ал енді осы бүгіннен бастап дайындық неге баратын болдыңыздар ауғанстанға деп енді қорқыныш та болды иә еш, ешқандай үйде еш білмейді қайда кеткенімізді білмейді үйімізде хат жазайын десек қолымызда ештеңе жоқ кәдімгіде хат жазуға бен... әлі рұқсат бермеді жоқ ол кезде ол кезде ол жерде таудың ішіндеміз таудың ішінде сол жаз, жаздырып тады ма білмеймін сонын әйтеуір анау венгериядан бастап ауғанстанға ба екі ай бойынша хат келген жоқ маған екі ай бойынша біз хат алмадық менің хатымды үйден алмады сонда сексенінші жылы кірдік ауғанстан жеріне сексенінші жылы нағыз соғыстың басталған уақыты ол кезде сол нағыз қызып жатқан уақыты бірақ біздерде uh -huh. сол дайындықтан тағы да таудың басына дайындалып сол дайындық күзге шейін көктемге дейін сол дайындық болды сол ауғанстан, өзін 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 енді ауғанстан өзіңіз ойлап қараңыз енді мынау тау қыстың кезінде палаткада тұрады ә палатка uh -huh. столовыйн дейтін жоқ даладан тамақ ішеді иә анау котелюктарын ұстап бәрін дағадан қыстың кезінде сондай жататын жер палатка ана от жағады не пеш жағатын сондай сондай содан қиындықтармен басталдық сол енді өте көп қиындықтар қанша жыл болдыңыз ол жерде енді жалпы әскери борышыңыздың уақыты біткенше ше жалпы алтай алты ай венгрияда сол қалған он сегіз айдай сол он сегіз айдан да көптеу сол ауғанстанда сол Үху. болдық енді жыл жарым деп айту керек жыл жаым таудың іші деп айтып өттіңіз енді ауғанстан жері таулы жер О ол жерде енді соғысқанда ауған жерінің жергілікті азаматтары енді егде жастағы үлкен сақа жігіттер ғой енді мына кеңес әскерінен барып отқан жігіттер сарбаздар бұлар енді әскерге жаңадан келген жас жігіттер Ө, екі жақтың енді соғысу тәсілі тәжірибесі күші де екі түрлі оған қоса енді олар жергілікті халық сол таулы аймақта жүріп тұрып үйренген қыр сырын дейді осы жерде көптеген қиындықтарға тап келді дейді кеңес әскерінің жігіттері сол жөнінде айтып өтіңізші енді соғысу барысында дұрыс дұрыс ол былай ғой біздер венгрияда мылтық атып бүкіл әскердің несін үйреніп болып дайын тұрмыз ғой енді дайындалдық й бірақ бірақ біз тауды жерді басып көрмеген балаларымыз ғой біз қырдың айттым жаңағы қыр баласы қырда өскен балаларымыз ғой иә ол тауды таулы таулы жерде бірінші рет көріп тұрмыз иә ғы. ол таудың ішінде соғыс дейтін партизанский бұл соғыс а ол ұлы отан соғысында анау москваның қоршап тұрды ғой москва, ғы, москва. артымызда шегіне жер жоқ артымызда москва дейтін бұл олай емес ол бөтен жер мхм тіпті таныс емес жер мысалы салыстырып қарағанда деймін ғой мысалы иә салыстырып қарасаң артында отаның москваң ол ыстық емес ол оған жан беруге болады мхм отаның артыңда тұр москваң енді ана сендіреді ғойи иә енді солай болды ғой енді ал енді ол жерде айдалада енді таудың басында бөтен ел бөтен жер бөтен аспан сонда жап жас жирма жиырмарма жігіттер өзі обстановканың өзі қорқынышты қорқынышты ол жерде иә қай жақтан келенін білмейсің ештеңе көрінбейді жан жағың тау иә анау таудың басыан көтеріліп келе жатқан пехота дейді жаяу әскерді хм ештеңе таудың басынан ештеңе көрмейсің олар бүкіл немен құралмен көріп отырады иә көбінде басында осындай не шығындар болды Үх, адам шығыны иә себебі біздің әс, кеңес әскері тауық жерде соғысты көрмеген ғой білесіз ғой енді қай жерде тау болды ұлы отан соғысында қай жеді? Үх, ө, не сталинград жаңағы ә, киев ә, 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 соларды батыр қалалар ғой қазір қорғаған қайсысында тау бар иә сол сияқты анау ауғанстан ол ұлы отан соғысынан гөрі де ол қиындау қиын жас адамдар бөтен жер деген сияқты иә ол жерде жаңағы алып кетсе пленге кейін жоқ болды. қаншама адам жоқ екенін білесіз ғой і қаншама адам жоғалып кеткен иә әлі күнге үзізсіз мысалы сол сондай қиын жақтар болды ол әскердің ауған жеріне бір жағынан тек тәжірибе жинады қаншама енді атақты саланга суы бар иә саланга перевал саланга дейді иә сол туннель бар жаңағы сол бүкіл нелердің бәрі мынау қолында ана ана нелердің бас дұшманда дейді ғой бас үм, үм. Сол, сол солардың глоба басшыларының сол қолында барлығы да бар мм барлығы қолдарында бар, үм. бізде енді бізде жаңағы кеңес әскерінің дайындығы мықты болғандан кейін кішкене сәл іркіліп қалып олар қорқып жаңағы бізд дейтін ә, б ба, ба, естуіміз бар ғой легенді еск аңыз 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 адам сол көрсеткен ғой сол кісі үлгі көрсеткен ғой соны жағы жаңағы қорыққаннан жаңағы осы осы кісі мына кісі осы мына кеңес әскерінің мынау басшылығынан емес мм қорққан, кісіден қорыққан ол кісі ғой бүкіл анау бандылардың жолдарын бүкіл бәрін жауып тастап жақсы зерттеген міне содан бірақ ол кісінің өзі бір тұлғалы азамат емес кішкентай ғана жігіт болған деп иә кшен майор бар болған сол жаңағы сол әскерде жақсы жақсы командир командир болып жақсы жағдайды жақсы білген зерттеген енді сон сол сол арқылы бүкіл мынау кеңес емес сол бүкіл кеңес одағы әскерінің атын шығарған аңыз болған кәдімгі ол сол қара майорды қазақ қазақ екенін біліп жаңағы олар енді мұсылмандар ғой оған жерде сол жаңағы біздің қара майор көкеміз қара майор дейміз ғой қазір иә сол сол кісінің аңызға айналған себебі ңа сондай мықты қолбасшы болған кеңес әскерлерінің бәрі бірдей осындай шығар деп ойлаған шығар сол ендісолундықт қандай командирлер бар қаншама штабта қаншама үлкен генералдар бар мысалы сол білетін тактиканы ал мына кісі жаңағы осылай өзінің несін шығарған ауған соғысында ауғандықтарға енді пленге түсіп бірақ содан аман оралған азаматтар бар ма әлде барлығы да із түссіз жоғалып кетті ме ә, ә, бар ол ә, бір екі адам болды Үм. олар көп жылдардан кейін елге келіп жаңағы жаңағы кімнің ә, глава бандылардың басшысының көмекшісі болған соны болған алған мықты болған ғой сон көмекшісетіп болған қазір аты аузыма түспей сол жігіт сол жердің несін алған сол үйленген соны жаңағы өздерінің ешбірнерсіне сенбей жаңа пленге түскен адамды қасына телехранитель етіп қойған ғой сон сондай бір жігіт ондай да болады бондай да болады сол сол көп жылдардан кейін жерге келген тыныштағасоң елге келіп сол енді ойлаған ғ жоқ деп ал келіп сондай сондай бар бар ол енді ауған соғысы дейтін жалпы өте үлкен бір жиырма бірінші ғасырдағы жиырмасыншы ғасырдағы үлкен бір елдің бір бір жағынан трагедиясы бір жағынан жаңағы сондай оқиға бір Tariq, бұл соғысты de. енді он жылға созылды аз уақыт емес бір мәнсіз негізсіз соғыс деп те де айтып жатады жалпы бұл пікірге келісесіз бе текке болған соғыс жоқ ол ө, текке болған емес текке ол hmm. ол кезде де кеңес үкіметінің басында адамдар бас бастары бас, бас бар адамдар ғой mm -hmm. ол дейтін анау брежнев устинов дейтін олардың олардың бәрі де бостан бос тек анау астына айдап жоқ қой жастарды ол ол жерде керек ке, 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 ке болды ол егер біз кеңес үкіметі бармаған болса америка ауғанстанға америка кіретін кіретін еді ұхы. дегенде америка кіретін болса м ауғанстанна жет ар жағында душанбе мхм ар жағында қырғызстан душанбе сссрдың ссср ғой енді ол кезде мхм душанбе түбінде душанбе мен ауғанстанның тілдері бірдей почти бірдей ол mm -hmm. анау біздер ауғанстан ауған ауғандардың сөйлесеміз ғой халқымен иә yeah. сонда анау тәжіктер біздің қасымызда тәжіктер бар mm -hmm. ортада взводта солар кәдімгі осы екеуміз сияқты сөйлесіп отырады сосын не айтып отыр деп сұрағанда сонда бәрін айтады балалар келеді машинаға келіп біз машинамыз тоқтаймыз ғой енді жүгіріп машинамызға секіріп мінеді мыну жеті жасар сегіз нешедесің нешеде мына бала дейсің сегіз жасар бала соны автомат бер атып қарайын дейді жаңағы деп айтады дейді жаңағы жаңағы жеті жасар бала қайда білесің десе мен баяғыда білемін уже деп жеті сегіз жасар бала олар жеті сегіз жаста мектепте оқимыз ғой біздер олар автомат атып қару ұстап сол үйренеді жаңағау жау жаугершілікке енді тау таудың басында өседі ғой жаңағы тау баласы дегендей жаңағы сондай сіз енді жаңа мектеп қабырғасында оқып жүргенде өлеңдерім жарыққа шықты дедіңіз сіз енді әскери адам болғаныменен ақындығыңыз да бар бүгін мына енді кітабыңызды алып келген екенсіз осы кітабыңызбен таныстырып сізден қонақ кәде ретінде бір өлең сұрағымыз келіп отыр оқып берсеңіз енді бұл кітап болғанда менана елу жасқа толғанда елуге толғанда ердің жасы еудейді бір есеп беруім керек мен не бітірдім осы не тындырдым дегенде жинап жүрген жинап бір кітап шығарайыншы деп ойлағамы енді ол ойлағам шыққан жоқ иә ол кезде спонсор дейді сондай болмады да өзім сол шығардым ғой енді сосын сонда жаңағы осы ауған оқиғасын жаңағы болған ауғанстанда тіркеп сосын өлеңдерім жаздым енді мына отан қорғаушылар күні дейді ғой отан өзі отбасынан ауылдан басталады ғой енді бір екі оқып берейін мархабат енді мына туған жер кіші отанымыз ғой біздің туған жерім мынау исатай ауданының исатай станциясын бойында нарынқұмында сонда жазған екен мынау туған жерге деп бетке алып бала арман сағым үшін, аттандым сенен бір күн бағым үшін оқ жауған ауғаннан да аман келдім жетелеп саған деген сағынышым көрінсем де небір биік асқардан адам болу биік мақсат басты арман қолым жеткен жетістігім бүгінгі сенің аппақ топырағыңнан басталған еске түсіп жүрген қырлар әкемнің сағынышпен жыр жолдарын әкелдім өсіп тілі шығып өсіп келе жатқан ұлыма туған жерін қорға дедім әкеңнің бала едім өзіңнен кетерді мен, уақыт өсы зымырап өтер деген туған жерім алдыңда парыздармын ә... туған жерім мен саған оралмаппын парызым бар алдыңда өтелмеген дейді ол неге оралмағанда мынау мыңтөбе дейтін сол сол сө, кезде жазғанда әлі бармаппын кітапша сонда мыңтөбе дейтінтаның исатай қырдың бетке мынау қырлы тау тау не 네, құмның ортасында тау бар мм сона а, сон әкеміз айтып отыратын мал жоғп к мал ұзаып кетіпті таудан алып келдім деп сондай шағылдың ортасында тау мыңтөбе дейтін сондай алыс ауыл бар иә сондай бір сондай өлең бұл өлең мында өлеңдер көп туған жерге басқа да өлеңдер көп мына мына біздің енді әскер қатарында жүргенде ауылды сағынып өлең жазған кездеріңіз болды ма әскер жағында ол олар болды иә ауылға жазған анама енді ол венгрияда болды кішкене уақыт болды венгрияда ауғанстанға барғаннан кейін соғыстың ортасына түскен ке уғанстанға барғаннан кейін ол басқа жағдай болып кетті иә сондықтан енді мен мына келгеннен кейін жаңағы ұлы жеңістің еу елу жылдығында тоқсан бесінші жылы ы мына майдангерлерге деген өлең жаздым менайнее иә yeah. mm -hmm. сонда жаңағы былай деп жазғанмын сәби болып бізде ойнап тасыппыз біз, бала болып мал бағып қырасыппыз жігіт болып ел қорғауға аттанып он тоғызда ауған жерін басыппыз mm -hmm. осы елде тыныштық орнау үшін сол ел сол халықты дұшпаннан қорғау үшін бөтен жерде боздақтар жанын қиды біздің елде осындай болмау үшін тірлік қуған пенденің арасында майдангерлер біртөбе тарасыңдар, соғыс күндер жыл санап алыстайды ал өздерің биіктеп барасыңдар ақыл бере кішіге данасыңдар қорған болған еліңе панасыңдар жас күндерің соғысқа арналыпты жылдан жылға азайып барасыңдар жас кезіңде жауға тиген оқсыңдар қазір жанға мәңгі алау отсыңдар ауырады соғыс салған жарада өкінішті көбін қазір жоқсыңдар бейбіт өмір болсын деп ел ішінде аяқ қолды жанды да берістіңдер аспан ашық тыныштық заман болсын аман есен жүріңдер жер үстінде сонда седеп жазған енді майдангер жолдастарыңызға ардагерлерге ол кезде бүкіл ардагерлеріміздің барлығы да болатын иә ардагерлеріміз оаты мынау өзіңіз ұлы отан соғысында кеудесін оққа төсеп ел қорғау аттанған ардагерлеріміз ол кезде бар еді күні бүгін міне бүгін олардың міне атырауда біз біліп отырмыз еш ардагер жоқ екенін е өкінішке орай ардагер жоқ иә сондықтан ұлы, ұлы біздер батыр сол so, отан қорғаушылар батырлардың ұрпағымыз ғой сондықтан so, біздер мен айтатын әр кезде айтатын жерім мына елім деп жерім деп азаматтар көп болса екен елім деп жерім деп ойлайтын мына ә, бар ғой өзіңіз білесіз ғой еңіреп yeah, өткен елім деп қазақтың ірілері абайдың інілері сәкен ілияс бейімбет дейді мінекей ол сол кезде одан кейінгіде де мына ұлы отан соғысы елбасының күн туғанда қаншама адамдар еңіреп өтті иә батырлардың ұрпағымыз деп отырсыз иә қазақ халқы бірақ қазіргі кезде қоғамда енді жігіттер ұсақталып кеткен деген де пікір айтушылар бар енді көбінесе қыз келіншектердің тарапынан айтылатын шығар жалпы жігіттік немен өлшенеді аға нағыз азамат деп қандай жігітті айта аламыз нағыз азамат дегенде мынау жаңағы қайтып айналып келді туған бәрі туған жерден қайтып айналып кетті туған жердің отан өз отбасының отанын сүю мм иә бұның бір кейбір кемшіліктеріміз біздің мынау бабалардың ата бабалардың өсиеттерін жақсы сөздерін мысалы сонау сол әл фарабиден бастап әл фараби кеше жүсіп баласұғын абай кеше шәкәрімдер одан бері қарай кеше тіпті өзіміздің мына ақындар қазіргі мынау тіпті қазіргі көзі тірі мұхтар шахановтардың сөз өлеңдеріне құлақ асып осыларды оқысақ тыңдамайды тыңдамаймыз иә мына мен сізге бір айтайын аңқғыстауда ақыстаудың орталығында ескерткіш ашылды 2019 мың он тоғызыншы жылы исатай тайманов ескерткіші ашылды ғу. мен сол жерде сол жерде адам ретінде шақырылдым ғу. сосын мен барғанда ескерткішті ашып ашты облыс әкімің орынбасары болды ол кезде барды қазіргі әкім сияқты қазіргі әкім сол кезде облыс әкімң орынбасары болды ескерткішін ашып келе жатып мен ойлаймын ескерткіш қасында тұрып ойладым мына ескерткіш бізге не деп тұр саай сатай тайман бейнесі не деп тұр былай шығысқа қарап тұр ана ақыстаудың әкімнң алдында сонда мен былай деп жаздым соны мен халықтарға айтып жүрмін осы жетпей жатыр бізге мен yani, сұрағыңызға жауап болсын мен соған айтып берейін ол исатай тайман бізге былай деп тұр екен айналайын қазағым өсер елдің ұлындай біріңді бірің мақтаңдар отан анаң өз анаң парыздарыңды ақтаңдар бабалар келген қанмен тәуелсіздікті сақтаңдар адалдықты ту етіп әділдікті жақтаңдар бір қазақтың баласы бірін бірін сатпаңдар сәл нәрседен жасап біріңді бірің атпаңдар осының бәрі бар болса бір бізге жар болса қыздарда ұят ар болса жігіттер батыр нар болса атады әлі ақтаңдар атады әлі ақтаңдар деп тұрмын бізге исатай тайманов деп Өзіңізге келген ой сөйтіп сөйтіп айттым сол кезде анау бір кісі аудандық таң газетінен бір қыз бала келіп аға жазып бересіз газетке берейін деп едік деп сол келді сол сол жазып алды ал бізде жаңағы айтқан сол жетпей тұрған жаңағ осылар жетпей тұр ғой бізде кемшіліктер жаңағы айтып отыры ғой қыздарда жігіттер батыр мынау болса енді әлі ақтаңдарымыз атады деп ойлаймыз ғой сол сол себепті жаңағы де ол ақын доасын жолда қазір тағы да ойлаймын ескертіш шыққаннан кейін ескерткішті жақсы аштық үлкен сондай ескерткіш ашылған екен сосын жолдан тағы ойыма келеді ғой енді ойлаймын ескерткіштен не пайда бірлігі елдің болмаса Нарының бойы ен жайлау жағалай ел қонбаса баяғы өткен күндерде қораға мал толмаса ауылдағы қазақтың не жұмысы малы жоқ кәсібі тағы болмаса мына менен не пайда осының бәрін жөндейтін қолымда билік болмаса деп жаңағы сондай сондай жаным ашиды жаңағы кейде Ана ен жайлау жағалай мал өрісте малы қосылған қазақтардың қазір ауылда қазір малдар да жоқ күндерді де көре алмай сон отырқан білемін ғой енді соны жаңағы yeah, соның бір жағынан не пайда деймін ғой сондай сон, сон, сон ойдан туған ойлар кезінде махамбеттің аңсап кеткен арманы yeah, yeah, сон, сон, yeah. арман, yeah, бұл иә соны соны соған ұйқастырып иә соны сол арманы жаңа мен де со ойлап отырмын ғой осыны қалай болады дегендей бірақ ескерткішті қондыру керек ол дұрыс болады рух береді жастарға рух береді жастарға. Де, байд, соны сон, мән мағынасын сол сөйлететін адам болса жаңағыдай бізге осылай деп тұр бұл кісі дейтіндей соны менке жүрген ә, жерімде айтып жүремін осылай болайық осылай болайық бір бірін мақтаңдар деген сөз ол ол басқа мағынада айтылған сөз ғой бір бір бірімізді жамандамасақ ең болмағанда иә бір қазақтың баласы иә бір бірін қолдап айтшерелдің ұлдары бірін бірі батыр, батыр дейді батыр дейді ал анау кеше абай атамыздың сөзін бар біріңді қазақ бірің дос көрмесең сізді бірі бос ол дейтін бір қазақ бірін бірін барлығымыз дос болуға осы отырған бәріміз дос болуға міндетті емеспіз иә тек дос көруіміз керек вот сізді бірінші рет көрдім бе сіз мен іншекті тағы басқа көрдім бе дос көреміз біз бір бірімізді тек дос көру болды ол солай деген мағынаа айтады ғой енді абайдың жаңағы анау ыы мен осы өлеңдерімді көп енді қазір сізде уақыттарыңыз болмас енді болса мен сол айтар едім әскер қатарына барғысы келмейтін жігіттер баршылық енді қазіргі кезде жалпы әр ер азамат әскерге баруға міндетті ма? қалай ойлайсыз енді ол жалпы бұрында не шықты ғой кеңес үкіметі кезінде всеые воинская обязанность дейтін бүкіл жалпы не міндет болды ер азамат қорғау керек ол сол кездерде енді қазірде міндетті ер азамат әскерге баруға міндетті бірақ қазір біз несі өзгеріс көп қой бұнда иә yeah. еліміздеміз ғой венгрияға ауғанстанға барып өзің өзіміздің өзіміз қазақстанда сондықтан міндетті, екесе міндетті mm -hmm. қазақстан, ол екі есе міндетті ғой тек қана қазақстан болды ешқайда барып отырған жоқсыз ғой анау румынияға венгрияға германияға барудың керегі емес қой ол бір екінші өзі бір жылға ғана mm -hmm. тек бұл жерде кемшілігі мынау мен айтып жүрмін жүрген жерімде әскер саласында тәртіптіқ мақ, тәртіп мықты болу керек естиді yes, көреді анау ә, ана жерден бір баланы алып келіп жатыр сүйек мына жерде әкеліп жатыр бәрін көріп отыр қалған халық yeah. содан кейін тартыншақтайды тәртіп жоқ ол жақта дейді а оны тәртіп жасайтын сол өзі қазақтың балалары ғой өзіміз өзіміз ғой әскере тәртіп жоқ па значит біз кінәліміз әскер біздің әскеріміз ғой сол тәртіп жасауымыз керек тәртіпті анау жаңағы жігіттер әскерге барғысы келер еді егер жақсы аман есен оралса деген оралса деген ол үшін біздің мен бірнеше рет айттым әскер басында қорғаныс министрлігіне азаматтық адамды қой, қой, қойып қате жібердік біздер азаматтық мхм бірнеше адам осы өзіміздің жерлесіміз бар осы осы, осы қорғаныс министрі болған білесіз ғой олар әскерде болмаған адамдар yeah, солар барып әскерді басқарды сондықтан әскерде тәртіп кішкене босасып кетті сол so әскери тәртіп осаасып кетті де деді дағы сол жерде жаңағы жол берілді осындай шымшық сойса да қасапшы сойсын деп трсыз ғо иә сондай сондай мен сондай ойым бар сондықтан кішкене әскерде тәртіпті күшейтсек әскерімізді нығайтсақ ол әскерге жасабоа кім барады енді ол әскерге кім нығайтады енді бәріміз бармайтын болсақ сондықтан ол енді әркімнің әртүрлі жолдары бар әркімнің өмір өз өмі жолы бар біреу әскери болады біреу басқа болады дегендей бірақ әркім өзінің сенде бір кірішеге кетігін таптақаан деп әркім өзінің бір осы елге мен не пайдам тиеді осы осы елге мен не беремін деп депде өмір сүру керек oh қой жақсы көріп адал атқарып қоғамға пайдасын тигізіп отырған қыз жігіттерді патриот деп айтуға бола ма енді әрине болады патриоттар көп бізде қазір олар біз көрмейміз олар ол өлеңдермен шауып ватқан жоқ ол ештеңе ондай емес ол жаны болса деп жүрген бізде жастар көп мен байқаймыз патриоттар көп олар біздің елімізде тек жаңағы айтайын деп отырғаным мына ә, біздің принципіміз былай корек қой вот оқу, оқу бітірдім мектеп бітіргеннен кейін мен ос, осы елге мен осы отаныма мен не пайдам тиеді иә міндетті емес ә, ақын болу биямыс, батыр болу басқа тіпті қарапайым жұмысшы болсаң да қарапайым суретші болсаң осы елге бір осы елге пай, пайдам тисе дейтін оймен келсе Ө, сосын елге қызмет етсе сосын елу жасқа алпыс жасқа келгеннен кейін отан ана жаңағы ұлын айт арқасынан қағып мадақтаса Ө, құбағып. Қы, атағын берсе құба жаңағы иә сондықтан осылай болған принцип дұрыс деп ойлаймын мен өзімше елге қызмет ету басты мақсат елге қызмет ету отанды көркейту осы үлес қосу үлелге ананы сынап мынаны сынағанда анау жаман мынау жаман басқа мынау деп жаңағы сондай бізде қазір көп мынау дұрыс емес басқа кетсін мынау келсін дейтін кімің бар жақсы Ұх. бір жақсыңды көтеріп бір қо аламыз ба бір жақсыны айналасына жинай аламыз ба әуелі мәселе сонда мхм ел болу үшін бізге қазір жақсы болуды әрқайсымыз өзімізден бастауымыз керек өзімізден бастауымыз керек сосын көрсетуіміз керек қой үлгі болып жақсы болу үшін осылай болу керек дегендей мал қазір біздекіше олай болып жатқан жоқ сондықтан мен жазған бір өлеңімде қайдан жүрдім қайда кетіп барасын деп иә осы екі мың он екінші жылдары он екінші жаздым мен себебі мына шыққаннан кейін жаздым сонда көп нәрсе жазылған сонда мен кәдімгі бәрін атап атап көрсеткенмін иә дұрыс кетіп бара жатқан жоқ сияқтымыз дегендей бағытымыз рахмет аға енді сұхбатыңызға көп көп жақсы әсерлі әңгіме болды деп есептеймін енді атырау телеарнасының көрермендеріне атырау жұртшылығына бір ауыз тілегіңізді арнасаңыз енді жаңа айтқандай біз батырлардың ұрпағымыз сондықтан біздің енді мынау тыныштық заман қазір заман былай тыныштық әлемде соғыс болып демесек те әр әртүрлі жағдай болып жатыр бізді қазақстан халқы болып бірігуіміз керек қазақстан население емес население дейді ғой жаңағы қалай біз қазақстан халқы болып біріксек қазақстан бүкіл халқы болып сол президенттің айналасына топтасып сол жақсы идеяларын қабылдап жақсы идеяларын жүзеге асырып сол елдің тыныштығын елдің көркеюіне атсалыссақ сонда ел, ел жақсы болса бәріміз де жақсы боламыз ел тыныш болса екен ел аман болса екен деп өткен бабаларымыздың сол ізімен жүрсек елдің қамын ойласақ әркім өз жүрімен әркім өз жұмысында ден денсаулық болып аспан ашық болып заман тыныш болса екен деп тілейміз әмин рахмет аға көп көп сұхбатыңызға қадірлі көрермен қымбатты тыңдарман бізге берілген уақыт осымен тамам. бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз ел аман болсын жақсы күндерде жолығайық